Ауғанстан мен Иран арасында оқ атылды. Сирия оттың ортасында қалды. Йемендегі дағдар шешілмеді. Палестина мен Израильде қырғиға бақ. Иранда толқулар толастамады. Иракта тұрақсыздық жайлағалы көп болды. Мұсылман қоғамында интеллектуалды прогресс неліктен тоқырауға ұшырады? Сұрақ көп. Атыраудың тумасы Еркебұлан дінге 2008 жылдары қызыға бастапты. Бұл Әбдухалил Әбдужаппаров ел арасында Шейх Халил деген лақабатпен танылған уағызшының жарнамасы дүркіреп тұрған кез болатын. Дін атынан сөйлеуді жекешелендіріп алған ол Еркебұлан сияқты жастарға тәкфір идеясын таратты. Сол арқылы талайды догматизмнің қақпанына түсірді. Халилдің уағызын таныдым. Содан кейін кеттім Араб Республикасына. Кейін 2011-2012 жылдары Мысыр елінде Каир қаласында курс оқыдым. Сол елден білім алып келгеннен кейін өзім сол салафизмді балдарға насихаттай бастадым. Халилді біз радикалды идеяларды насихаттаған бір идеолог ретінде танимыз. Мухаммад ибн Абдул-Вахабтың үш негізгі кітабын негізге алады. Қарасаңыз, ал ол еңбекті біз білеміз тыйым салынғанда сәләфилік дағуатты призывті насихаттағаннан кейін олардың барлығы негізі бір да тәдил деген бар да, мысалға бір кемшілігін атап немесе басқа да бір дінге бір қарама қайшы жерлерін тауып алып мынаны тыңдаған дұрыс емес деген сияқты хадис ілімінде пайдаланатын бір тәсілді олар бүкіл салаға салып келген да. Әбдухалил Әбдужаппаров Қазақстан азаматы, ұлты өзбек. 1990 жылдары Пәкістанда білім алған. 2000 жылдардың басында батыс өңірінде уағыз жүргізеді. Мешіт имамдарына бағынбай, діндегі негізгі ұғымдарды бұрмалайды. Салдарынан мешітке келуші жамағат арасына жік түседі. Жағдай ушыға бастағанда ол отбасымен шетелде бой тасалап үлгереді. Бірақ артында Еркебұлан сияқты радикалды идеяға уланған тобыр қалды. Өзіме қатарластармен үлесіп сәләфизм ағымына кірдім. Оның ішінде ат-такфир уәл-хиджра дейді, жаңағыдай такфиризм ағымы дейді. Ат-такфир уәл-хиджра – террорлық ұйым зайырлы мемлекеттің құндылықтарын жоққа шығарады, жақтастарын төңкеріс жасауға шақырады. Доктринасында ислами амалды орындамағандардың бәрін кәпірге шығарады. Қазақ қоғамының діни тұтастығына қауіп төндірген ұйымға сот шешімімен Қазақстан аумағында 2014 жылы тыйым салынды. Ат-такфир уәл-хиджра. АҚШ, Қытай, Египет, Ливия, Марокко, Тәжікстан, Өзбекстан, Ресей және бір қатар елде қауіпті террористік ұйымдар тізіміне енгізілген. Такфир және хиджрат жамағаты араб тілінде ат-такфир уәл-хиджра деп аталады. Такфир дегені бір адамды немесе бір қоғамды кәпірге шығару, күпірлікпен айыптау. Хижрат дегеніміз ол көшу немесе тәрк ету деген мағынаны білдіреді. Абу Ханифаның ұстанымы бойынша иман дегеніміз ол тілмен айтып, жүрекпен бекітсе, Құдайдың бар екенін, бір екенін айтса, ол мұсылман болады. Ол намаз оқымауы мүмкін, күнә істерді істеп қоюы мүмкін, бірақ онымен ол мұсылмандықтан шықпайды. Бұл ең бір тиімді, бір дұрыс ұстаным осы. Еркебұлан таныстарымен бірге кәсіпкерлерді тонайды, және бұл қылмысты тобыр жихатқа салық деп ақтайды. Істі қараған сот Қабдоловты 2013 жылы қапасқа 13 жылға қамады. Ол жерде агрессия бар. Сол агрессиясын дін арқылы ақтап алғысы келеді. Неге мысалы 15-ші ғасырларға дейін ислам әлемінде керемет ғұламалар шықпайды. Өйткені сыртқы формамен жүрміз. Ана сақалы қысқа, ана сақалы ұзын, ана мұрты ұзын, ана жұмаққа барады, мұрты ұзаққа барады. Шын мәнісінде оны шешетін Құдай ғой. Діндарлық деген нәрсені адамның ішке ішіне кіргізбейінше бізде діндарлық болмайды.
Өткен бүкіл әлем сыртқы діндерден зардап шегіп отыр. Фатализм зардап шегіп отыр. Ислам әлемі содан зардап шегіп отыр. Атыраудың тумасы түрмеде діни ұстанымына маңыздылық беруге тырысты. Сотталғандарға радикалды идеяны таратқан көрінеді. Терроризмді насихаттапты. Нәтижесінде өтелмеген мерзіміне тағы 10 жыл қосылды. Ділмұрат, Назратулла дейтін сәләфи уағыздаушы адамдарды ешқайсын тыңдауға болмайды. Бұл ағам дейді адасқан және адастырады. Бұрыс қазір жастарға көбіне айтарым, көп интернет тыңдай бермесін. Қазір уақыт Қазақстан мұсылман діни басқармасы бар. Қандай да болсын, сәләфитті болсын, ауыздарын жабатын өзімізде мамандарымыз бар. Қазақстан мұсылман діни басқармасының имамдарын тыңдауға шақырамын. Қазір Қабдоловта ол пір тұтқан радикалдардың көсемі Абдухалил Абдужаппаровта түрмеде. Соңғысын құзырлы органдар Сауд Арабиясынан елге экстрадициялады. Соның кесірінен адасып, абақтыға түскен талай адам саналарына экстремистік уды құйған уағызшыға тіс қайрап жүр.